Қазақстандық кәсіпқой боксшы Жанқош Тұраровтың кезекті жекпе-жектегі қарсыласы белгілі болды. Жартылай орта салмақта өнер көрсетін Жанқош Тұраров 2 жылға үзілістен кейін жекпе-жегін ганалық нокаутшыға қарсы өткізеді. Жеңіліп көрмеген отандасымыз Вале Спортс аренасында өтетін бокс кешінде ганалық Ричмонд Джарбенкке қарсы жұдырықтасады. 1 маусым күні Кардифф қаласында өтетін доданы ақшта ESPN арнасы көрсетеді. Айта кетейік, Жанқош Тұраров Уэльстен кейін Нұрсұлтан қаласында титулдық жекпе-жекке шығуды жоспарлап отыр. Ол соңғы жекпе-жегін 9 қыркүйек күні Астана қаласында аргентиналық Бруно Леонардо Ромейге қарсы өткізіп, ұпай санымен жеңіске жеткен болатын. Бұл отандасымыздың 22-ші жеңісі. Әлі жеңіліс тәмін татып көрмеген. Ал тағы бір тамаша проспектіміз қазақ боксының жарқын болашағы саналатын Садриддин Ахмедов бокс-рек рейтингінде жоғарылады. WBC тұжырымы бойынша жастар арасында әлем чемпионы және WBC Азия чемпиондық белбеуінің иегері Садриддин қазақ сарбазы Ахмедов әлемдік рейтингте көтерілді. 1-ші орта салмақта жұдырықтасатын отандасымыз бокс-рек рейтингінде 80-ші орыннан 69-ші орынға жайғасты. Айта кетейік, Садриддин Ахмедов кәсіпқой бокста 8 кездесу өткізіп, 7 жекпе-жекте қарсыластарын нокаутқа жіберген болатын. Ол соңғы жекпе-жегін Алматы Арена спорт кешенінде өткен бокс кешінде Джон Рубамен қолғап түйістіріп, төрешілер шешімі бойынша жеңіске жетті.